Құрметті тұрғын үй төлемдерін алушылар, сіздің назарыңызға «Әскери баспана 815» бағдарламасына өтінім қалдыру туралы бейне нұсқаулықты ұсынамыз. Ең алдымен Отбасыбанк.kz, яғни Баспана Маркет жылжымайтын мүлік порталына кіріп, телефон мен құпия сөзді теріңіз. Авторизациядан өткеннен кейін экранның жоғары оң жағында «Менің өтінімдерім» батырмасын басыңыз. Жеке кабинетте «Әскери баспананы» таңдап, «Өтінім беру» батырмасын басыңыз. Келесі пайда болған парақшада өтінім беру үшін аймағыңызды таңдаңыз. Таңдағаннан кейін пайда болған өтінішке электрондық цифрлық қолтаңба арқылы қол қоюыңыз қажет. Ол үшін ЭЦҚ кілтіңіз жатқан жерді таңдап, қол қойыңыз. Өтінішке қол қойылғаннан кейін «Жіберу» батырмасын басыңыз. Келесі бетте өтініміңіз қабылданғаны туралы хабарлама келеді. «Өтінімге өту» батырмасын басып, «Жүктеу» батырмасын басыңыз. Жүктеп алғаннан кейін берілген өтінішті толықтай оқысаңыз болады. Негізгі және резервтік тізімге өту нәтижелері өтінімдерді қабылдау мерзімі аяқталғаннан кейін белгілі болады және сіз олармен Баспана Маркеттің жеке кабинетінде таныса аласыз. Сіздің Отбасы банкіңіз.